Сәлеметсіз бе, Гүлмира Бергентаевна, мен 3007 топ студенті Айкенова Сағыныш боламын. Және де бұл видео бізде жүрек қантамыр жүйесі бойынша жүректің аускультация әдісіне арналған видео болып табылады. Жалпы аускультация әдісінің өзіне көшпестен бұрын мен аускультация жайлы кішкене ақпарат айтып кетейін деп едім. Жүректің аускультациясы жалпы балаларда болсын, үлкен адамдарда болсын, әртүрлі қалыпта өткізу тиімді болып табылады. Ол бізде жатқан қалыпта, сол жақ бүйірмен жатқан қалыпта, отырған және тұрған қалыптарда аускультация жүргізу тиімді болып табылады. Сонымен қатар бізде жүректің аускультациясын тыныс алу актісі барысында демді ұстап тұрған уақытта аускультация жасап, және де физикалық нагрузкаға дейін және кейін қажет болған жағдайда осылай аускультация жасап, осы алынған нәтижелерді алып, бір-бірімен салыстырып, нақты бір қорытындыға келуге болады екен. Және де тағы бір қосып кететін нәрсе, ол бізде аускультацияда нақты 5 нүкте бойынша жүргізілген аускультацияда белгілі бір өзгерістерді анықтайтын болсақ, онда аускультацияны басқа да аймақтарда жалғастырып, сол тапқан өзгерістерді нақтылау үшін біз жүректің проекциясы бойынша бұғана асты аймағында, қолтық асты аймағында, сонымен қатар құрсақ үсті аймағында және де арқа аймақтарында жалғастыруымызға болады екен. Енді жалпы біз балалардағы аускультацияны айтып жатқаннан кейін бізде эмбриокардия ұғымын айтып кеткен жөн деп ойлаймын. Себебі эмбриокардия дегеніміз ол біз білеміз бірінші, екінші тондар болады. Сол бірінші, екінші тондардың дыбысының қарқындылығы бірдей және екеуінің арасындағы интервалдардың уақыты бірдей болып табылады екен. Бұл эмбриокардияны неге айттық? Себебі ол балаларда туылған сәттен бастап 2 апта бойы норма болып саналады екен. Одан кейін бала өсе келіп, оның тондары қазір үлкен адамдыкіндей қалыпқа қарай көше береді екен. Жалпы аускультация барысында біз қандай заттарды анықтауымыз керек? Ол бірінші бізде бірінші және екінші тондардың тондарды анықтау болып табылады екен. Екінші ол бізде бірінші және екінші тондардың тембрін, олардың біркелкілігін анықтау болып табылады. Сонымен қатар басқа да қосымша дыбыстар бар ма, жоқ па, шулар бар ма, жоқ па, соны анықтау болып табылады екен. Сонымен қатар жүректің ритмінің дұрыстылығын анықтау болып табылады екен. Осы мақсаттар аускультация барысында орындалуы тиіс болып табылады. Енді аускультация әдісінің өзіне көшеміз. Аускультация әдісі бұл жерде бірінші нүкте бізде жүрек іші түрткісі аймағын тауып аламыз. Ол бұғана ортасығы бойынша 5-ші қабырғаралыққа сәйкес келеді. Бұл жерде бізде митральды клапанның дауыстарын ести алады екенбіз, және бұл жерде бірінші тон басымырақ естіледі. Екінші нүкте ол бізде төс сүйегінің жиегі бойынша 2-ші қабырғаралық болып табылады оң жақтан. Бұл жерде бізде аортальды клапанның дыбыстарын естиміз, және де бұл жерде 2-ші тон басымырақ болып келеді. Үшінші нүкте ол бізде симметриялық түрде сол жақтан 2-ші қабырғаралық. Бұл жерде бізде 2-ші тон басымырақ болып келеді. Төртінші нүкте ол трикуспидальды клапан, яғни шығармалы қақпақша төс сүйектің семсер тәрізді өсінісінің 3/1 төменгі бөлігіне сәйкес келеді екен. Ал 5-ші нүкте ол бізде Боткин-Эрба нүктесі болып табылады. Бұл жерде бізде қосымша патологиялық шулар естілуі мүмкін. Енді алынған нәтижелер бойынша заключение жасайтын болсам, бірінші бізде жүрек тондары ретті ырғақты болып табылады. Бірінші аускультативті нүкте бойынша бірінші тон басымырақ естіледі, және де ешқандай қосымша шулар мен тондар анықталмайды. Екінші және үшінші аускультативті нүктелер бойынша 2 тонда естіледі, екінші тон басымырақ естіледі, ешқандай қосымша тондар мен шулар естілмейді. Төртінші аускультативті нүкте, яғни 3 шығармалы қақпақшаны тыңдау барысында бізде
қалыптыдағыдай бірінші тон басымырақ естіледі, және де ешқандай қосымша жаңағыдай тондар мен шулар естілмейді. Және 5-ші Боткин әрбі нүктесі бойынша бізде 2 тонда жақсы естіледі, және де қосымша жаңағыдай тондар мен шулар естілмейді.